Бәріңе сәлем! Сіздермен бірге бүгін Панда. Достар, бүгінгі біздің видеомызда, яғни өте кереметтей видео болады, достар. Сіздерге, 80 подписчикке, рахмет. Бүгінгі біздің видеомыз сол тақырыпта болатын болады. Ал ендеше видеомызға кеттік. Ей, тоқта, лайк баспадың ба? Лайк бас. Сосын, жігіттер, не істеңдер? Короче, коин беремін мен бәріңе. Ол коинді алу үшін сіздер комментарияға өте кереметтей комментарий жазсаңыздар, ұнаған, маған, өзіме ұнаған комментарияны аламын да, соған 5000 коин отправить етіп жіберемін, аударамын. Мінекей, яғни мына коиндарды көріп тұрсыздар, сол 11 060 коин, соның 5000 коины сіздерге кететін болады. Ал ендеше видеомызға кеттік. Лайк бас, арнаға тіркел. Достар, біз қазір, мінекей, карткамызға да келіп жеттік. Мен қазір қандай түс болсам болады екен? Ойбай, алмаймын. 9 мың ұтыламыз явно, любой команда бола берейін. Менің, короче, скиллыма емес, менің сөздеріме мән беріңіз. По-братски, скиллыма тым мән бермей ақ қойыңыздаршы, өтініш. Менің скиллым, короче, менің скиллыма мән бермей ақ қойыңыздар, тек менің сөйлегеніме, короче, мен тыңдап отырыңыздар. Достар, сіздерге өте керемет алғысым шексіз. Достар, мен, яғни, 80 подписчикке жеткен болатынмын, азайып қалмаса, әрине. 80 подписчик, ол мен үшін нормально, басқалар үшін аз шығар, мен үшін нормально. Алдағы уақытта, достар, 20, алдағы уақытта 100 подписчикке жетіп, ары қарай дамиық, қазақ мкпсін бірге дамытайық, достар. Енді солай, жасылдар центрде екен да. Уже қазақ мкпсін бірге дамытамыз, жігіттер. Короче, қазақ мкпесі құлдырап барады, иә, оны бәрі біледі. Уже шалкер, яғни 2000 подписчигі бар шалкер даже неден, мкпден кетіп қалды. Сондықтан мен қазақ мкпсін дамытқым келді. Сондықтан мен әлі Майнкрафт ойнаймын, до конца Майнкрафтта қаламын. Читак, осындай читактарға жыным келмесе, қаламын, до конца қаламын мкпде. Стоп, сөз беремін бәріне. Читак, мә, осындай читактан мкпден желание қаштырады, білесіз ба? Осындайлардың кесірінен кәдімгі мкпден кеткім келеді. Мен неге мкп жайлы айтып кеттім, соны түсінбедім. Ал келесі видеода оны айтамын, келесі видео сол жайлы болады. Яғни, достар, менің күлкім келіп кетті ғой айтқан сіздерме. Менің мұндай жетістікке жетуім сіздердің арқаларыңыз. Барлықтарыңызға алғысым шексіз, достар. Енді бірге қазақ мкпсін бірге дамытамыз. Плюс енді біз, мен алдағы уақытта 100, 500, 1000 подписчикке бірге жетейік, достар. Және де ютуберка алуға маған үлестеріңізді қосыңыздар. Сол сұрарым бар, бар сұрарым сол сіздерден, бар емес пе? Құрбан. Салам алейкум, Ержан, вставай, пора буду пообещать. Ержан! А, осындайларға жыным келеді, бар емес пе? Читер. Атың өшкір. Енді арнаға тіркеліп, лайк басып отырайық, достар. Осы видеоға 10 лайк жинатсақ, өтініш. Сол кезде өте керемет болатын еді. Сіздерге алғысым шексіз. Осындай подписчикке жеткізіп бергеніңізге. Және де, достар, бір жаманы, менде актив жоқ. Подписчик нормально, актив жоқ, достар. Актив, актив, қайда актив? Маған актив жетіспейді деп. Мен пиар, әркімнен пиар алғым келеді, бірақ алмайды, пиар алмаймын мен. Бірақ пин код тауып пиар алмасаң, е, пиар қырғын адамнан алып тастағанмын ғой пин код тауып та. Жақында, короче, мен бір, короче, жақында 300 подписчик бар Кали атты ютубер, танитын шығарсыздар соны. Содан пиар аламын пин кодтың арқасында. Короче, пин код тауып едім, содан пиар аламын тегін, тегін. Және де Милашкадан. Милашка мкпені тастап кетті, оны білемін. Және де, достар, менің 80 подписчиктеріме, сіздерге прям алғысым шексіз. Е, достар, қалай бұл 80 подписчик, 1000 подписчикке жеткен ұқсайды екен. Достар, мен ютубқа келмес бұрын мен Мен бұндай жетістікке зато 80 подписчикке, даже осындай подписчикке жетемін деп ойламағанмын. 80 подписчикке жетпіз. Енді 90, 90, сосын 100 ары қарай бірге табайық. Мен өзім Free Fire бірден айтайын ойнамаймын, комментарийға жазбай қойыңыз. Өтініш, ФФ ойнаш, ФФ ойнаш, ФФ ойнамаймын мен. Құла, құла. Ишак. Короче, осындай читерлерге жыным кетті емес пе? Енді айырамыз деген ойдамын. Мен скиллым емес, сөзіме мән беріңіз деп басында айтқам. Енді осылай сіздерге алғысым шексіз. Басқа не айтамын? Тағы не айтайын? Арнаға тіркеліп лайк басып отырайық. Айтатын сөз таппай қалдық қой. Читер, құры, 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 құры. Илюм зашли за читер, лол. Мен анау кәдімгі қолымда дым жоқ, айырып жүр ғой бәрін. Иш. Читер. Мә, достар, осындай читактарға менің жаман жыным келеді. МКП ойнауға желание болмайды уже. Короче. Сындырма. Біздің адам екен, кіріп ал ішіне, отыр, отыр соның ішінде. Эх. Хаза өзіме өзі ұрып қалды. Лол. Ары қарай мен скиллымды көрейік. Да, музыкасыз монтаж программа жасамайды да ол менде. Жасаса, если звуктың бәрін өшіріп тастаймын да. Манағы айтқан сөздерім болсын. Манағы айтқан емес. Короче, музыка қосып қой. Ну, басып қалды. Комментарий жазбай қойыңыздар. Ну, ой, дым ойнай алмайсың ғой. Не бәлесің деп. Ойнай алмаймын мен, ойнай алмаймын, ойнай алмаймын. Ойнай алмаймын емес, ойнай алмаймын. Оф, чит. Па, а жоқ, чит емес. Любой адам чит деп. Жестко. Хорош. Минус, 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 минус. Раш. Это не чит. Екінші рет құлауға. Достар, режимдер. Один из бітке айтпақшы, менде видео жүріп жатыр ма? Босқа қосып қойған жоқпын ба видеоны? Жүріп жатыр. А. What the fuck? Бәсе. А. Чё? Мен ұшам, ол ұшпайды. Там әділетті бар емес па? Green Wix. Wix емес, Green Wix. Түсті. Ой, кетші. Соғып қалды. Уа! Короче, шакалдар. Достар, бүгінгі біздің видеомыз аяқталды. Менің скиллыма мән бермеді. Комментарияға жазбай қойыңыздар. Видеоның басында айтқандай, 5000 ойын біреулеріңізге бұйырсын. Ал барлықтарыңызға сәттілік. Сендермен болған бүгін Панда. Амандықта жетіскенше. Давайте. Давай, короче, мен видео өшірмекпін. Давай.